Теміртаудағы алты көше теміртаулықтардың құрметіне аталғанын білесіздер ме? Теміртаулық алты көше теміртаулықтардың құрметіне аталған. 1975 жылы Теміртау картасында тұңғыш қазақтың химия ғылымдарының докторы Ирдан Әзірбаев атындағы көше пайда болды. Профессор Әзірбаев Теміртаудағы синтетикалық каучук зауытында ұзақ уақыт зерттеу зертханасын басқарған. Ол бірінші болып қарағанды көмірінен кокс алу мүмкіндігін анықтаған. 1977 жылы Теміртау қаласындағы көшеге Қазақ кеңестік социалистік республикасының еңбек сіңірген құрылысшысы, электромонтажшы Петр Лисавенконың есімі берілді. Петр Лисавенко Қарағанды металлургиялық комбинатының құрылысына қатысып, еңбекте жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген. 1980 жылдары Теміртаудың ескі бөлігінде көшелерінің біріне 1951-1961 жылдары Теміртаудың басшысы болған Ғали Мұсалимовтың есімі берілді. Оның басшылығы кезінде қаланың барлық шығыс бөлігі салынды. Қарағанды металлургия комбинатының алғашқы цехтары іске қосылды. Ғали Мұсалимов Теміртау қаласының құрметті азаматы атағына ие болды. 1980 жылы Теміртауда қаланың алғашқы құрылысшыларының бірі тамашы тас қалаушы Өкен Тұрмағанбетов атындағы көше пайда болды. 43 жастан бастап Өкен Тұрмағанбетов қала құрылыстарында жұмыс істеді. Оған қазіргі балалар мен жасөспірімдер театры ғимаратының іргетасына алғашқы тас қалау сеніп тапсырылды. Атақты құрылысшыны қала тұрғындары Өкен ата деп атады. Теміртау қаласының құрметті азаматы атағын берді. Теміртаудың ескі бөлігінде әйгілі болат қорытушы Еламан Байғазиевтің атымен аталатын көше бар. Еламан Байғазиев Қазақ металлургиялық зауытында жұмыс істеді. Теміртау металлургтерінің бірнеше ұрпағын тәрбиеледі. Жоғары жылдамдықта болат қорытудың шебері атанды. Қазақ кеңес социалистік республикасының еңбек сіңірген металлургі. Теміртаудың шығыс бөлігінде көшелердің бірі теміртаулық Олег Тищенко есімімен аталады. Олег Тищенко 1973-1980 жылдары Қарағанды металлургия комбинатының директоры болды. Ол зауыт пен теміртауды дамыту үшін көптеген қызметтер атқарды. Оның бастамасы мен қалада жастар спорт кешені мен бассейн салынды, ал теміртау балалары үшін балалар саябағы ашылды.